Еліміздегі тас жолдар жөнделіп, әуежайлардағы ұшып-қону жолақтарының сапасы артады. Жаңа вокзалдар салынып, 16 шағын авиация аэродромы құрылады. Алдағы 6 жылға арналған жоспар осындай. Көлік және коммуникация министр Асқар Жұмағалиев бүгін үкіметті осылай деп сендірді. Көлік инфрақұрылымының 2020 жылға дейінгі даму бағдарламасын министрлер кабинеті бір ауыздан мақұлдады. Әріптесім Мәншүк Мақсұтқызы толықтырады. Мынадай жолдарды көрсетіп, бүгінде ешкімді таң қалдыра алмайсыз, өйткені бұл үйреншікті көрініске айналған. Аудандар мен облыс орталықтарын байланыстыратындары былай тұрсын, республикалық маңызға ие тас жолдардың 33%-ның жағдайы мүшкіл. Жөндеу жұмыстары жылдап жүргізіледі, сапасы да көңілден шықпайды. Алты жылдан кейін бұл жолдар тақтайдай тегіс болады. Көлік және коммуникация министрі осылай деп сендіреді. 2020 жылға дейін 30 мың шақырым тас жол келбетін өзгертіп, 32 мың шақырым жолдың жағдайы өте жақсы деген бағаға лайықты болмақ. Оңды өзгеріс көлік жолдарынан өзге де салаларда күтіледі. Темір жол саласында 8200 шақырым темір жол салатын болады. Сондай-ақ бүкіл еліміздегі вокзалдары жөнделеді. 5 ұшу-қону жолақтары аэропорттарда салатын болады. Және тағы да 6 жаңа терминалдар салуға жоспарымыз бар. Жоспарды жүзеге асыру үшін бас аяғы 5 триллионнан астам теңге қажет, оның 400 миллиардын жеке инвесторлар бермек. Су көлігі инфрақұрылымын дамытуда көзделген. Ақтау кемежайының өткізу қабілеттілігін арттыру үшін қосымша 3 құрғақ жүк терминал салынбақ. Бұдан бөлек елімізде логистикалық орталықтарда құрылады. Әзірге қағаз бетінде болса да мақсат айқын. Осылай деп министрлер кабинетін сендіре алған Асқар Жұмағалиев әріптестерінің қолдауын алды. Предлагаю проголосовать за проект. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Қазақстанның 2050 стратегиясында үкіметке көлік жүйесіндегі инфрақұрылымды дамыту бойынша мемлекеттік бағдарлама дайындауды тапсырған болатын. 2020 жылға қарай еліміздің транзиттік тасымал саласын 2 есеге дейін арттыруды көздейтін бұл құжатта инфрақұрылымдық нысандарды қайта жаңғырту, кеңейту және оларды жаңадан салу бойынша тиісті шаралар көзделген. Болашаққа жоспар құрған министр бүгінгі күннің өзекті мәселелеріне келгенде нақты жауаптан қашқақтады. Соңғы кезде әуе жолдарында жиелеп кеткен апатқа байланысты тілшілер сауалына министр мырза әр оқиғаға қатысты арнайы комиссия құрылады, тексеріліп жатыр деп қана қысқа қайырды. Алайда қорытындысымен бөлісе қоймады. Мәншүк Мақсұтқызы, Есбол Жәмшетов, Астана.